Алдар назарларыңызда бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар тізбегі студияда Мейрамгүл Салқынбаева. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандының қақ ортасында тұратын халық судың әр тамшысын жинап, ауыз суды үнемдеуге мәжбүр. Құрғақшылықтан қиналғаны сондай, тіпті жуынуға да су таппай отыр. Бүгін мемлекеттік рәміздер күні. Қарағандылықтар мерекені мәдениет және демалыс орталық саябағында атап өтті. Жасыл ел жастар жасағы мүшелерінің жалақысы көтерілді. Жыл сайын өткізілетін еңбек маусымы қаламызда бастау алды. Қарағандының қақ ортасында тұратын халық судың әр тамшысын жинап, ауыз суды үнемдеуге мәжбүр. Құрғақшылықтан қиналғаны сондай, тіпті жуынуға да су таппай отыр. Бүтіндей бір қаланы сумен қамтамасыз ететін Қарағанды су мекемесінің тіршілік нәрісі 10-ға жуық екі қабатты үйге жетпей қалған. Қыста әрең ағатын судың қысымы жазда күрт төмендеп кетеді дейді халық. Осыдан 5 жыл бұрын пайда болған мәселені шешетін ешкім жоқ деп ренжулі. Ашынған бұл тұрғындардың айтары біреу, 5 жылдан бері қарасуды қанып шалмай отырмыз дейді. Қаланың қақ ортасындағы жұрт көппен көндігіп келген, бірақ жаз басталғалы су қысымының төмендеуі шыдамның шегіне жеткізіпті. Жүзден аса тұрғынның қазіргі ахуалы ауыр. Тамшылап аққан суды ыдыстарға күні-түні жинайтындарын айтады. Бірақ оның өзі тек жуынып, азына аулақ кір жууға ғана жетеді дейді. Ал тамаққа суды дүкеннен сатып алып пайдаланады екен. Но вчера мы ребенка помыть не могли. Біз кеше баланы шомылдыра алмадық, өйткені су тамшылап ағады. Сондықтан әуелі бір ыдысқа құйып, оны ыдысқа сумен араластырып шомыламыз. Ал хабарласып айтсақ, ешкімге ештеңе керек жоқ. Бірақ бірнеше үйдің тұрғындары сырылда бағар суды әлі де көрмейтін сыңайлы. Өйткені су мәселесінің себебін Қарағанды су мекемесінің өзі біле алмай отыр. Сөздерінше, ішкі желілерге жұрт өздері жауапты. Сызба қалай үйдің ішкі желісі қалай орналасқандығын білмейміз, және себебі біздің қолымызда сызба жоқ. Яғни бұл тұрғын үйлердегі су қысымының не үшін төмендеп кеткенін анықтау үшін үйдің астымен өтетін құбырларды жаппай тексеру керек. Егер ақаулар анықталса, жөнделуі тиіс. Бірақ ішкі желілер Қарағанды су мекемесінің меншігінде болмағандықтан халық жұмыстарды өз күштерімен жасаулары мүмкін. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Маусымның төрті мемлекеттік рәміздер күні. Қарағандылықтар мерекені мәдениет және демалыс орталық саябағында атап өтті. Онда Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестік пен жергілікті өнерпаздар өнер көрсетті. 2007 жылы конституциялық заң қабылданып, рәміздер күнін атап өтуге шешім қабылданды. Мемлекеттік рәміздер еліміздің мәртебесі мен мақтанышы. Бүгінде елтаңбаның жазуы латын әрпіне ауыстырылған. Ал Қазақстан туы тәуелсіздік алғалы 4000 рет олимпиадаларда көтеріліп, планетаның ең биік шыңдарына ғарышқа жеткізілген. Осынау рәміздер жайында ақпарат тарату, насихаттау мақсатында орталық саябақта мерекелік бағдарлама ұйымдастырылды. Рәміздер дегеніміз бұл біздің қасиетті символдарымыз деп айтуға болады. Қасиетті символдарымыз. Ол арнайы комиссия тобы жұмыс атқарады. Қалалық деңгейде, облыстық деңгейде. Ол комиссия тобының өздерінің кестеге сәйкес шығу жұмыстары жүргізіліп тұрады. Әрбір мемлекеттік органдар, әрбір жерде, қай жерде мемлекеттік рәміздер орналасқан жерлерін барлығында тексерісте жүріп тұрады. Егер де бір олқылықтар болатын жағдай болса, олар жедел түрде соған әрекет етіп, соның барлығын жаңағы қалпына келтіру бойынша жұмыстар жүргізеді. Қазақстан елтаңбасының авторлары суретшілер Жандарбек Мәлібеков пен Шотаман Уәлиханов. Ал тудың авторы суретші Шәкен Ниязбеков. Мемлекеттік әнұранның авторлары Шәмші Қылдаяқов пен Жұмекен Нәжімеден. Еліміздің әнұраны 1992 жылы алғаш рет жазылған. Кейіннен 2006 жылы Шәмші Қылдаяқов музыкасын жазған «Менің елім» әні әнұран болып қабылданды. Бүкіл қазақстандықтарды және бүкіл қорғаныс саласында жүрген қызметшілерді бүгінгі Қазақстан Республикасының халықаралық рәміздер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Баршаңыздың отбасыларыңызға береке, шаттық тілеймін. Мерекеде музыкалық бағдарламаны Қали Байжанов атында облыстық концерттік бірлестік ұйымдастырды. Онда белгілі әншілер мен бишілер, күйшілер өнер көрсетті. Рәміздерді насихаттау жастардың патриоттығын арттырады. Сондай-ақ мемлекеттің қасиетті белгілі ұлтымыздың тұрақтылығы мен тұтастығына ықпал жасайды дейді ұйымдастырушылар.
Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Енді 5 күннен кейін саяси аламанға түсетін 7 кандидаттың осы аптадағы үгіт-насихат жұмыстары қызу болды. Үміткерлер мен олардың сайлау алды штабының өкілдері еліміздің өңір-өңірін аралап, түрлі шаралар ұйымдастырды. Сайлаушыларына бағдарламаларын таныстырып, тұрғындардың талап-тілектеріне құлақ түрді. Қазір сынға түсетін саяси қарсыластардың кеше бүгін өткізген іс-шараларын шолып шықсақ. Коммунистер партиясының Қарағанды облыстық сайлау алды штабы Жамбыл Ахметбековті қолдау мақсатында ерекше акция ұйымдастырды. Бүгін белсенділер тобы партияны шаны бейнеленген әуе шарын ұшырды. Сондай-ақ сирек көріністі тамашалауға келген қала тұрғындармен кездесіп, үгіт парақшаларын таратты. Облыстық штаб өкілдері коммунистік идеология сынға көп ұшырайтынын, алайда қазіргі коммунистер бұрынғы ізашарларынан қателігін қайталамай, заман талабына сай әрекет ететіндерін баяндады. Мы организовали флешмоб с таким большим. Қазақстан коммунистік халық партиясы халықтың сенімі мен құрметіне ие болып отырған саяси құрылым. Ол тұрмысы төмен адамдардың жағдайын жақсарту жолында қызмет етіп, еңбек адамының құқығын қорғайды. Бүгінгі таңда біздің депутаттар тұрғындардан келіп түскен өтініштерді сараптап, түрлі салада жұмыс істеп жатыр. Ал сайлау алды үгіт-насихат жүргізу тұрғындар арасында қызығушылықты арттырып, кандидаттардың бағдарламасымен таныстыруға қолайлы әдістердің бірі. Осы демалыс күндері Ақжол партиясы сайлау науқан аясындағы іс-шараларды спорттық жарыстарға арнады. Алматыдағы президенттікке үміткер Дәния Еспаеваның сайлау алды штабы вело жарыс ұйымдастырды. Оған 50-ден астам кәсіби және әуесқой велошабандоз қатысты. Араларында кәсіпкерлер де бар. Олар тұңғыш президент саябағынан бастап Максим Горький атындағы демалыс паркіне дейін көше бойындағы веложолмен 20 шақырым қашықтықты жүріп өтті. Тұрғындарды велосипедпен жүруге насихат ретінде насихат жұмыстарын өткізіп, соны бүгінгі мынау келе жатқан президент сайлауына арнап отырмыз. Себебі өзіміздің Ақжол партиясының атынан Дания Еспаева үміткер болып отыр. Ақжол партиясы мүшелері көбісі өздерінің насихат жұмыстарын көрсетіп, спортқа жақындығын көрсетіп, мына велосипедке себебі Алматы қаласында бүгін көп на велодорожка салынып жатыр. Ұлт тағдыры қоғамдық бірлестігінің атынан сайлауға түсіп отырған Әміржан Қосановтың Қарағанды облысындағы сенімді өкілдері де өңірдегі сайлаушылармен жұмысқа күш салуда. Бұл жолы орталық штаб мүшелері аймақтағы ірі кәсіпорындардың біріне барды. Олар қызметкерлермен кездесу барысында кандидаттың сайлауалды бағдарламасын таныстырды. Жиында саяси құжаттың бірнеше бағыты сөз болғанымен қатысушылар өңірлерді дамыту және еңбек адамының мәртебесі мәселелеріне ерекше назар аударды. Сондай-ақ штаб мүшелері саяси науқанға қатысты сұрақтарға жауап берді. Кездесулер өткізіп жатырмыз халықпен, жұмысшылармен. Оларды басты мақсатымыз соларға Әміржан Қосановтың бағдарламасын толықтай жеткізу, алға қойған мақсатын жеткізу. Меніңше қазір осы мынау үгіт-насихаттың нәтижесі болады деп ойлаймын. Көптеген сұрақтар туындап жатыр. Былайша айтқанда халықтың қазіргі басты мақсаты өзіміздің еліміздің болашағына жоғары деңгейде үлесін қосу деп ойлаймын. Елордада Төлеутай Рақымбековті қолдауға арналған өнер фестивалі өтті. Шараға эстрада жұлдыздары мен танымал шоумендер қатысып, жиналғандарға ерекше әсер сыйлады. Жастармен әртүрлі танымдық және сауықтық ойындар ұйымдастырылды. Президенттікке үміткер Төлеутай Рақымбеков өз бағдарламасына жастар саясатына үлкен басымдық берген. Оның ішінде олардың білім алуына, жұмысқа тұруына және баспанамен қамтылуына қатысты тетіктер бар. Кандидаттың өзі бұған дейін еліміздің шығыс және батыс өңірлеріне барып, осы тақырыпты жергілікті жастармен талқылаған болатын.
Қазір еліміз бойынша жұмыс берушілердің еңбеккерлерге 2 миллиардқа жуық теңге қарызы бар. Осындай келеңсіздіктер болдырмас үшін бастауыш ұйымдардың мәртебесін арттыру қажет. Бұл жұмысты нәтижелі болуына септігін тигізеді. Қазір кәсіподақ федерациясының басымдық беріп отырған ең негізгі мәселелері еңбегіне сай лайықты жалақы және келісім шарты дұрыс жасау. Осы талаптар тиянақты орындалса, қарапайым еңбек адамының құқығы бұзылмайды. Ал бұл жұмыс салалық кәсіподақ ұйымының ең басты міндеттерінің бірі. Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Амангелді Таспихов Ақтөбе облысындағы сайлаушылармен кездесуде салалық кәсіподақтардың байланысын арттыру мәселесін көтерді. Бұл өзекті мәселе, менің ойымша, жаңағы бюджеттік сферада жұмыс жасайтын азаматтардың ауылдық жердегі әсіресе солардың әл-ауқаты, солардың жалақысы, сосын жерде көп балалы аналар бар, олар да жаңа айтып жатыр, соларға берілетін жәрдемақы тиісті жақсы деңгейде берілу керек деген сияқты олармен өзінің бағдарламамды бар, оны қолдаймын. Президенттікке үміткер Қасым Жомарт Тоқаевтың республикалық қоғамдық штабы осы аптада бірқатар қала мен аудан орталықтарын аралады. Нақтырақ айтсақ, партия өкілдері Түркістан және Жамбыл облысы, Шымкент, Алматы қаласында болып, жұртшылыққа сайлау алды бағдарламаның тарауларын түсіндірді. Қасым Жомарт Тоқаевтың алдағы жоспарына қатысты пікір білдірген тұрғындар елдегі барлық мәселенің шешімі сайлау алды бағдарламада жазылғанын айтып отыр. Тек айтып қана қоймай, көкейдегі өтініш пен ұсыныстарын да жеткізіп жатыр. Мәселен, жалпы халықтық бірге акциясына осы уақытқа дейін 300 мыңнан астам адам қатысып, тілек пен ұсыныстарын білдірген. Мамандардың айтуынша, ол міндетті түрде ескеріліп, тиісті қорытынды шығарылады. Қасым Жомарт Тоқаев қазақ деген халықтың абыройын бүкіл дүние жүзінің биігіне көтерген елбасының ең сенімді серігі, ең сенімді қайраткер тұлғасы қазақ халқының. Кім әділдікті қаласа, кім саясатта сабақтастықты қаласа, сол кімге дауыс береді? Қазақ қыздарының шетелдіктерге тұрмысқа шығуын заңмен шектеу қажет. Бұл президентке үміткер Сәбідек Түгелдің бастамасы. Оның айтуынша, бүгінде қаракөз қыздарымыздың түркі тілдес мұсылман жігіттерін былай қойып, діні, ділі, нәсілі де бөлек ер азаматтардың етегінен ұстауы жиілеп кетті. Аралас некеден дүниеге келген жиендердің қазақ болмасы тіпті қазақ жұртшылығы үшін емешегі езілмесі анық. Бұлай жалғаса беретін болса, қазақ ұлт болудан қалады, дейді кандидат. Бізді қаракөз қазақ қыздарымыздың жаңағы шетелдіктерге жаппай тұрмысқа көтеру мені қатты қынжылтады, ренжітеді, жүрегімді ауыртады. Жыл сайын қазір менің есептеуімде 9,5 мың қазақтың қыздары алыс шетелдерге тұрмысқа шығады екен. 100 мың жаңа отау құрса 30%-дан асып кетті ана аралас неке дейді. Бұл күннен күнге өтіп бара жатыр. Ертең егер жағдай осылай бола беретін болса, 22-ші ғасырда қазақ әкелетін аналар болмай қалады. Міне, нағыз трагедия деген осы. Үміткерлердің сайлау алды үгіт насихат жұмыстары 8 маусымға дейін жалғасады. Шахарымызда жасыл ел жастар жасағының кезекті еңбек маусымы ашылды. Жоба аясында 300 жас өрен еңбекке тартылады деп жоспарланып отыр. Енді жасақ мүшелері алдағы 3 ай бойы қаланы көркейтіп, абаттандыруға үлестерін қоспақ. Қарагөз Тілеуқабыл жасыл ел жасағының қатарына осымен 2-ші рет қабылданып отыр. Қарагөз жазғы демалысты көгілдір экран мен ғаламтор алдында өткізгенше қоғамға пайдалы іс жасауды ұйғарған. Әрі жаңа оқу жылына қажетті оқу құралдарға кететін шығынды өзі көтермек. Айтуынша, аталмыш жоба студенттердің бос уақытын тиімді пайдалануға және қаламызды жандандыруға үлкен мүмкіндік береді. Өз қаламды көркейтуге үлес қосу және табиғатты аялау мен үшін үлкен қуаныш. 3 ай бойы жұмыс істеу арқылы біз жаңа оқу жылына өзімізге көптеген мүмкіндіктер ашамыз. Жыл өткен сайын жасыл ел қозғалысының жұмысы қарқын алып келеді. Мәселен, былтыр 285 жасақ мүшелері қатарда болса, биыл 300 жас өз жұмыстарын бастамақ. Оларға жалақы республикалық және жергілікті бюджеттен бөлінген қаражаттан төленеді. Биылғы жылы қарағандылық жасыл ел жасағының еңбек ақылары да өскен. Биылғы жылы айлық та көбейді. Бүгінгі таңда осы жылдың айлығы
42500 жергілікті бюджеттен төленсе, және де республикалық бюджет арқылы жастар ісі жөніндегі басқарма трансфер арқылы тағы да 37 мың теңге қосылады. Бір 72 мың теңге дейіп бөлінсе, қолға 60 мың теңге айлық түседі. Жастар үшін бұл өте үлкен мүмкіндік деп білем. Таңғы 8-ден түскі 3-ке дейін бір топ жас қаланың тазалық жұмыстарына бір кісідей атсалысады. Күннің аптап ыстығына қарамастан жұмыс істеуге ынталары зор. Ұйымдастырушылар жасыл ел бағдарламасы жастарға экологиялық білім беріп, оларды еңбек сүйгіштікке, патриоттыққа, жинақылық пен тазалыққа тәрбиелейтіндігін айтады. Әжірқын Сейсен, Аман Құржанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда алғаш рет Нұрғиса Тілендиевтің шығармашылығына арналған «Құстар қайтып парадатты» танымдық кеш өтті. Елбасының «Болашаққа бағдар» рухани жаңғыру атты бағдарламасы шеңберінде ұйымдастырылған шарада белгілі композитордың әндері шырқалып, күйлері күмбірледі. Сондай-ақ жиын барысында келген қонақтарға көрнекті тұлға жайында деректі фильм көрсетілді. Нұрғиса Тілендиевті жалпақ жұрт дирижер, күйші, композитор ретінде таниды. Қазақтың қайғысы мен қуанышын қатар әнге қосқан Нұрғиса Атабайұлының әндері патриоттық рухқа, лирикалық сағынышқа толы. Бозбала кезінде қолына қару ұстап, қан майданға аттанып, әскер сапында ерлік көрсеткені де көпке үлгі. Шарада өнер қайраткерінің дүниеге келу тарихы, өмір сүрген кезеңі, шығармашылық жолы сияқты құндылықтарға толы деректі фильм көрермен назарына ұсынылды. Оның өз елім сынды ондаған әндері халық арасында сүйіп тыңдайтын рухани қазынаға айналған. Мұнымен қоса ол 40-тан астам пьесаға және 20-дан астам фильмге музыка жазған. Атап өту керек, бұл кеш кәсіпкерлердің қолдауымен ұйымдастырылды. Мына қаншама халық қанды жиналып отыр. Осындай кештерді сағынған халық бүгін келіп жатыр. Әркімнің де ұсынысы бар, осындай кеш болса екен, келесі кеш Шәмші Қалдаяққа арналсын деген ұсыныс бар. Композитордың «Сар жайлау» әнін орындаған өнерпаздар шараның шымылдығын түрсе, ұлттық киім үлгісін көрсеткен Нұрасем сән орталығының қызметкерлері көпшілікті тәнті етті. Нұрғиса Тілендиевтің шығармашылығына арналған кеш барысында қазақтың бір туар азаматының көптеген шығармалары орындалды. Қазақ үшін әрбір мұндай кештің тәлімді, тәрбиелік маңызы бар деп ойлаймын. Өйткені Нұрғисаның әнімен тербеліп өскен ұрпақ бүгінде аға ұрпақ өкілдері. Кейінгі буынға да осы біздің қазақтың әні үзілмеу керек, жалғасу керек деп ойлаймыз. Нұрғисадай талант иесіне деген сағынышы мен құрметін халық оның әндерін әншілермен қосыла шырқап жеткізді. Қазақ елінің бір туар перзентіне арналған кешке кеншілер шаһарының танымал өнер ұжымдары жұмылдырылды. Бір жарым сағатқа созылған шарада әншілер Нұрғиса Тілендиевтің көптеген шығармаларын орындап, келген көрермендерді ерекше сезімге бөледі. Кеш соңында қонақтарға арнап дастархан жайылып, ауызашар берілді. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Республикалық теннис турнирінде 12 жасқа дейінгі балалар өзара сайысты. Бұл жарысқа 80-нен астам спортшы қатысты. Қарағандыда осынау балалар турнирі жылдағы дәстүрге айналған. Қоғам қайраткері белгілі жаттықтырушы Сергей Исауков еске алу турнирі биылда жалғасын тапты. Қарағанда жылына мұндай сайыстар 3-4 рет өткізіледі. Соңғы жылдар балалар теннисіне көңіл бөлініп, спортшылардың деңгейі де өсіп келеді. Жерлестеріміз республикалық және әлемдік жарыстарда топ жарып жүр, дейді ұйымдастырушылар. Қарағандылық теннисшілер Қазақстанда қазір көшбасшы деңгейіне көтерілді. 12 жасқа дейінгі қазақстандық құраманың ішінде Әмір Арханов ең мықты теннисшілердің бірі, Европа чемпионы. Теміртаулық спортшымыз Азия чемпионатында жеңіспен оралды. Басқа мықты спортшылар да бар. 12 жасқа дейінгі теннистен өткен жарыс балалар күніне орай ұйымдастырылды. Сайысқа елімізден 80 жас спортшы қатысты. Оның ішінде 20 теннисші Қарағандының намысын қорғады. Балалар теннисі өте қиын сала, оларға аз көңіл бөлініп келген. Енді міне турнирлар көбейіп жатыр. Турнир жақсы ұйымдастырылған. Қарағандылықтар біздің мықты қарсыласымыз. Оны мойындаймыз. Дегенмен намысты қолдан бермеуге тырысамыз.
Тенниске балалар кішкентай кезінен келіп шыңдалып, үлкен сайыстарға жолдамалады. Жаттығу аптасына 6 рет, ал жаз күндері күніне 2 ретке дейін еселенеді. Жастардың алға қойған мақсаты тек жеңіске жету. Сондықтан жаттығу кестесін қатаң сақтап, тынымсыз дайындықта болады. Занимаюсь 4 года теннисом. Мен 4 жылдан бері тенниспен айналысамын. Маған өте ұнайды. Мен әлемнің бірінші теннисшісі болғым келеді. Мен оны қатты армандаймын. Шымкентте маусымның 20-сында теннистен келесі өтетін республикалық жарысқа бар облыстан 18 команда қатыспақ. Өткен жылы 18 құрама команда қатысқан республикалық жарысқа қарағандылықтар 5-ші орынға тұрақтаған. Биыл жоғары жетістіктерге жетеміз деген үмітте. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.